Тәуелсіздікке тарту. Торқалы той қарсаңда Мақтаралдағы Қарасақал елді мекенінің тұрғындары қуанышқа кенелді. Ауылдағы аядай ғана мектепке қосымша ғимарат салынып, ел игілігіне берілді. Зәулім, кең, ең бастысы жарық әрі жылы сынып бөлмелері оқушылардың білімге деген ынтасын еселей түсті. Қызылқұм жалпы орта мектебі тәуелсіздік тойы қарсаңында тотыдайын таранды. Бұған дейін білім ордасының шәкірттері қысылып, қымтырылып тар сынып бөлмелерінде оқып келді. Енді міне ол қиындық артта қалды. Мына елбасымызға рахмет. Облыс, аудан әкімдіктеріне үлкен рахмет. Ауданның оқу бөліміне үлкен рахмет. Біздің балаларымыздың, мектебіміздің іші екенін ескере отыра, бүгінгі таңда бізге 100 балаға шақталған қосалқы ғимарат салып беріп отыр. Құрылыс жұмысына жауапты Алмат құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналасы 6 айдың ішінде салып берді. Мектепке аудан бюджетінен 146 миллион теңге бөлінген. Облыс деңгейінде өз оқыған шаруалар болады. Осы мектеп салғанда бәріміз қуандық. Осы мектептен мынау жастар жүзінде біз үшін үлкен жастар болашағымыз жоқ, сол сияқты үлкен мынау елге қызмет ететін адал қызмет ететін барлық жастарды тәрбиелейміз. Жаңа заманға сай жабдықталған ғимаратта оқушыларға барлық жағдай жасалған. Қарасақал шағын ауыл болғанымен халық саны қарқынды өсіп келеді. Сондықтан мектепке қосымша құрылыс салу қажеттілігі туындаған еді. Ауыл тұрғындары мен ата-аналар мемлекет тарапынан жасалған игі іске дән разы. Бұл да тәуелсіздіктің жемісі. Мақтарал ауданынан Мақсұт Айтжанов, Гүлзарат Қалмырзақызы, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат,